Ал біздің елдің кірісі мен шығысын есептейтін ведомство басшыларының ұсынуымен бұған дейін 3 рет түзетілген еліміздің басты қаржылық құжаты енді қайта жазылмақ. Экономика мен бюджетке жауапты министрлер биылға жоспарланған бюджетті доллардың жаңа бағамы 360 теңгемен есептемек. Былтыр бюджет мұнай баррелі 40 доллар болғанда бекітілген еді, енді ол 30 доллармен қайтасын алмақ. Неліктен? Оны сараптамалық орталықтан тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Зайнұр Байжігіт айтып береді. Зайнұр, сонымен үкімет бюджетті неге қайта есептеп жатыр? Өзгерту енгізуге көрші Қытай мен Ресей экономикасының әлсіреуі себеп болған шығар. Дұрыс айтасың, Ақсәуле. Сенатқа жаңа бюджетті таныстыруға келген ұлттық экономика мен қаржы министрлері дәл осылай деді. Қазынадағы триллиондар қайта есепке салынғаннан кейін биыл бюджет тапшылығы ішкі жалпы өнімнің 2%-на, яғни 927 миллиард теңге болатыны белгілі болды. Бірақ оны жабу үшін сырттан қарыз алмаймыз деп сендірді жауапты ведомство басшылары. Макро көрсеткішті түзеткеннің есебінен біз жалпы бюджетті кірістердің төмендеуін көріп отырмыз. 300 миллиардтай, сондықтан ұлттық қорда нысаналы трансферттің есебін қайтадан жаңа 300-ден 360 теңгеге есептеген кезде ол жаңа бюджеттің теңгерімін қамтамасыз етеді. Сондықтан бұл қаражат нұрлы жол бағдарламасының жаңа іс-шараларын қаржыландыру үшін елбасы берген тапсырма бойынша жаңа бағыттарға жіберілетін болады. Зайнұр, ал триллиондаған теңгенің қайда және қалай жұмсалатыны белгілі ме? Сенаторларға мұны қаржы министрі Бақыт Сұлтанов түсіндіріп берді. Ақшаның басым бөлігі әдеттегідей әлеуметтік салаға жұмсалады. Бұл мақсатқа 3 триллион теңгеге жуық қаржы бөлінбек. Алдында жоспарланғаннан 124 миллиардқа арттық. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы, мәдениет пен спортты дамыту және білім мен ғылымға ерекше көңіл бөлінеді. Ең алдымен апатты жағдайдағы және 3 ауысымды мектептерді жоюға күш салынбақ. Ол үшін 45 миллиард теңге қарастырылған. Жалпы биылға жоспарланған бюджет шығыны 8 триллион теңгеден асады. Бұл осыға дейін бекітілген көрсеткіштен 600 миллиард теңгеге артық. Егер сенаторлар еліміздің басты қаржылық құжатын қабылдаса, доллар бағамы 360 теңгемен, ал мұнай баррелі 30 доллармен есептелген бюджет алдағы уақытта Ақордаға жолданады. Ал жаңадан бекітілген бюджетте кәсіпкерлердің жағдайы ескерілген бе? Оларға қандай көмек көрсетілмек? Елбасының тапсырмасымен кәсіпкерлікті қолдауға ұлттық қордан қомақты қаржы бөлініп, Бәйтерек холдингі арқылы үлестіріледі. 17,5 миллиард теңге жолаушы және жүк тасымалдайтын темір жол вагондарын жасауға бөлінеді. Бұдан бөлек зейнетақы қорынан алынған қосымша қаражат бірнеше бағыт бойынша жұмсалмақ. Бұл қаржы ең алдымен банктер арқылы кәсіпкерлерге беріледі. Если даже сегодня банки будут заимствовать в НПФ. Зейнетақы қорындағы ақша банктерге қарызға берілсе, бизнестің жол картасы шеңберінде субсидия бөлінеді. Сөйтіп, бизнеске бөлініп жатқан қаржы кәсіпкерлер қолына 9-10% мөлшерлемемен беріледі. Ал бұл тақырып бойынша менің басқа алып қосарым жоқ, Ақсәуле. Рахмет, бізбен сараптамалық орталықтан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Зайнұр Байжігіт.